Ядролық гамма-резонанстық спектроскопиясының негіздері пәні бойынша 14-ші дәріс. Дәрістің тақырыбы ядродағы магниттік өріс. Қарастырылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ: ядродағы эффектив магниттік өріс. Екінші: ферми үлесі. Үшінші: орбиталық үлес. Төртінші: спиндік үлес. Бесінші: өткізгіштік электрондардың үлесі. Жалпы жағдайда ядро орналасу аймақта эффектив аса нәзік магниттік өрісі HN. Аса нәзік магниттік әрекеттесулердің әртүрлі механизмдеріне сәйкестенетін бірнеше үлестерден құрылады. HN өрісінде микроскопиялық және макроскопиялық үлестері бар. Микроскопиялық үлестерге жататын H ферми, ядродағы локальдірілген S электрондарының релятивтік эффектілерді есептегенде P электрондарының үлесін қоса, өзіндік атомының қаңқасымен контакты ферми әрекеттесуімен анықталатын өріс. 57-ші ферм ядролар үшін бұл өріс негізгі үлесін қосады. HL – мезбаурлық атом электрондарының қосынды орбиталық L моментімен қалыптастырылатын өріс. HAS – өзіндік мезбаурлық ядроға ие болатын атомының электрон қабықшасындағы электрондарының қорытқы S спинімен қалыптастырылатын өріс. HCE – ядро мен өткізгіштік электрондар арасындағы контакты әрекеттесуімен анықталатын өріс. Мезбаурлық атомын қоршайтын иондардың магниттік моментін және сыртқы өрісінің рөлін ескеретін макроскопиялық үлестері бар. HDIP – ядро мен қоршаған атомдардың локальдірілген магниттік моменттері арасындағы диполь-дипольдік әрекеттесуімен анықталатын өріс. HLOR – Лоренц өрісі – үзіліссіз шексіз магниттелген ортамен қалыптастырылатын макроскопиялық іші бос сфераның ішіндегі өріс. HDM – кеңістікте үлгінің шектелуімен анықталатын магнитсіздеу өрісі. H0 – сыртқы магниттік өріс. Соңғы үш үлестің қосындысы макроскопиялық ішкі өріс немесе локальдік өріс деп аталады. Мына суретте сол схемасы көрсетілген. Жалпы өріс ядрода өріс болып, мынадай құраушылар бар. Ферми үлесі. Ферми контакт әрекеттесу дегеніміз бұл ферми аса нәзік өрісімен сипатталынатын өзіндік мезбаурлық атомының қаңқасында локальдірілген S электрондарының ядромен әрекеттесуі. Сәйкесінше ол осылай 16-ші формуламен анықталады. Ферми өрісі. Мұнда Rho NS жоғарға 0-ден және Rho NS төменге 0-ден, NS қабықшадағы спині жоғарға, бірлік I вектор жоғарға бағытталған, және спині төменге ие болатын атом қаңқасының S электрондарының тығыздығы. Ал Delta Rho NS жоғарға төменге 0, бұл ядро орналасу аймақтағы спиндердің тығыздығы. Қарама-қарсы бағытталған спиндерге ие қосарланған S электрондар бір-бірін теңгереді. Delta Rho NS жоғарға төменге 0-ден 0-ге тең болады. Және аса нәзік өріске 0-ге тең үлесін қосады. Бірақ та D электрондарының қорытқы спинімен есептелінетін иондық қаңқасының ішкі S электрондарының параллелизациясы өтеді. D электрондары теңгерілмеген спинге ие толықтырылмаған қабықшадағы электрондар, S электрондар арасындағы алмасу өзара әрекет нәтижесінде электрондық бұлттардың деформациясы пайда болады. Бірінші кезекте D электрондарға қарағанда ішкі болып табылатын электрондардың бұлттары. Суретке қараңыз. Паули принципіне сәйкес, антипараллельді спиндерге ие бірлесіп әрекеттестілмейтін электрондар, олардың параллельді спиндерге ие болған жағдайымен салыстырғанда бір-біріне жақын орналасады. Кулондық әрекеттесуді ескерсек, онда бірінші жағдайда екіншісіне қарағанда тебілу дәрежесі жоғары болады. Сонымен электрондарда спиндері параллель болғанда, олардың арасында эффектив тартылу пайда болады, ал антипараллель спиндерге ие болғанда эффектив тебілу. Соның нәтижесінде электрондық тығыздықтың кеңістік үлестіруі өзгереді. Ядро орналасу аймақта D электрондарда сияқты бағытталған жоғарға қарай спинге ие S электрондарының эффектив тығыздығы азаяды. Қарама-қарсы бағытталған спинге ие электрондар үшін бұл тығыздық артады. Сәйкесінше, Delta Rho 1S 0-ден төмен, Delta Rho
2s 0-де төмен, ал дельта ро 3s ол 0-ден жоғары. Сол кезде есептеулер нәтижесінде алынған келесі теңсіздік орындалады. Абсолют шамасы дельта ро 1s қосу абсолют шамамен дельта ро 2s ол дельта ро 3s-тен абсолют шамадан үлкен. Сондықтан спиндік тығыздықтың толық өзгеруінің шамасы арқашында теріс сан болып табылады. Дельта ро ол 0-ден төмен. 16-шы формулаға сәйкес H Fermi бағдары арқашанда 3D қабықшаның S спинімен бағыттас. Және осы спинмен анықталатын атомдық өзіндік магниттік MD моментіне қарсы бағытталған. Есептеулер бойынша Fermi қорытқы өрісі H Fermi үлкен шамалардың айырымына тең және ионды қоршауға өте сезгіш болады. Сондықтан есептеулердің қателігі өте үлкен болуы мүмкін. Теориялық есептеулерге сәйкес H Fermi үлесі атомның 3D қабықшасының магниттік моментінің шамасына пропорционал болады. H Fermi минус K көбейтілген MD, μD. Пропорционалды коэффициент мұнда K ол 126 килосет бөлінген μD векторы. Кестеге қараңыз. Әртүрлі осы үлестер, өрістер, сәйкесінше олардың H Fermi-ге бағытталуы, бағыттасы, параллель, және де спинге бағыты және магнит моментке бағытталу. Жағдайлардың көпшілігінде 57-ші темір ядролары үшін Ферми үлесі негізгі болып табылады және ядродағы аса нәзік HN өрістің шамасы D қабықшаның магнит моментіне пропорционал болады. HN минус K көбейтілген μ ферм. Сол бір мезгілде сирек құрылық темір кристалдық және аморфтық қорытпалар үшін K 145 килосет бөлінген μD пропорционалдық коэффициентті қолданады. Орбиталық үлес. Электромагнетизмнің классикалық теория бойынша QA тең болады минус E зарядымен M массасыға ие V жылдамдықпен қозғалатын ядроға қарағанда RI нүктедегі электрон ядроға әсер ететін өріс қалыптастырады. CGS жүйесінде формула мынадай болады. 17-ші формула. Оған сәйкестенетін оператор H операторы мынаған тең. Және де μB дегеніміз бұл Бор магнитоны. Электрондар жүйесі үшін HL ол осындай түрде анықталады. 18-ші формула. Ядроның аксиалды симметриялы өрісі жағдайында кванттық механикалық қарастыруда 1NL қабықшасында электрондардың орбитал қозғалысының байқалатын магниттік өрісі мынадай. HL нәтижесінде біз мынадай түрінде аламыз. 2019-ші 20-ші формула. Мұнда L деп тұрғаныз оператор ол I операторлардың қосындысы. Бұл атомның электрон қабықшасының толық орбиталық моментінің операторы. Сонымен тек қана L моментінің орташа мәні 0-ге тең болмайтын жағдайда электрондық орбиталық L моменті аса нәзік өріске үлесін қосады. Электр кристалдық өрісінде темір ионының энергетика деңгейлерінің бөлшектену нәтижесінде орбиталық моменті компонентінің орташа мәні әрбір орбиталық күйінде 0-ге тең болады. Сондықтан орбиталық үлес 0-ге тең болады. Бұл жағдайда орбиталық момент қатырылған деп аталады. Бірақ та спин орбиталық әрекеттесуінің нәтижесінде электрондардың орбиталық қозғалысының біршама өзгеруі байқалады да, және орбиталық моменттің азғантай бөлігін қатырылғанын алынады. Сол бөлек спин орбиталық балансының лямбда тұрақтысының кристалдық өрісіне бөлшектену дельта параметріне қатынасы ретінде ие болады. Спин орбиталық әрекеттесумен анықталатын электрондар қозғалысының өзгеруін ионның электрон қабықшасындағы спиннің жасанды электр тоғы ретінде қарастыруға болады. Сол кезде пайда болатын орбиталық момент энергияның төмендеуіне келеді. Осындай жасанды орбиталық момент ядро орналасу аймақтағы эффектив өрісіне белгілі үлесін қосады. S спині мен орбиталық L моменті бағыттас болғанда орбиталық HL үлес Ферми негізгі үлесіне қарама-қарсы бағытталады. HL үлесінің шамасы бағалағандай мынадай нәтиже аламыз. HL абсолютті шамамен ол 126 килосет көбейтілген L операторы HL шамамен K көбейтілген 10 килосет тең болады. HS спиндік үлесі.
S I спинге ие болатын жалғыз и электрон үшін магниттік моменті мынаған тең. 21-ші формула. Осы момент ядроның орналасу аймағында магниттік өрісті қалыптастырады. H S I. Әрбір электронның қалыптастыратын өрісі 22-ші формула. Ал орбитадағы барлық электрондар жүйесін алатын болсақ, онда 23-ші формула анықталатын. Квантовый механик қарастыруда байқалынатын магниттік өріс мынадай болады. HS тең болады 24-25 формула. Егер валенттік электрондар бір орбитада орналасатын болса, онда HS альфа, сәйкесінше жазамыз 26 формула. Сол кезде альфа осі коллинеарлық электрондардың спиндерінің осі болса, онда SI бета тең болады дельта альфа бета SI. S олдың SI-дің бар қосындысы, сонда HS альфа және HS векторын анықтаймыз. 27-28 формула. Жаңа жерде осы көрсетілген формулада орташалау 0-ге тең емес спиндерге ие орбитальды бойынша өткізіледі. Ал электрондар жүйесінің толқынды функциясының бұрыштық бөлігін тәуелді болатын көбейтіндісінің және кристалдық өрісті электрондық деңгейлерінің бөлшектің сұлбасын талдау нәтижесінде спин орбиталық әрекеттесу болмаған жағдайда келесі қорытындылар жасауға болады. Бірінші қорытынды. Кубтік кристалдық өрісте HS үлесі 0-ге тең. Екінші қорытынды. Үш валентті ион үшін кез келген кристалдық өрісте жоғары спиндік күйде HS үлесі 0-ге тең болады. Үшінші формула. Үшінші қорытынды. Екі валенттік темірдің ионы үшін октаэдр кристалдық өрісте төмен спиндік күйде HS үлесі 0-ге тең. Төртінші қорытынды. HS өрісінің бағдары F альфа фи тетта LM бойынша шамасының таңбасына байланысты. Егер де осы F альфа фи тетта LM бойынша 0-ден жоғары болса жағдайда спиндік үлес HS Fermi-ның негізгі үлесіне қарама қарсы бағытталады. Енді осы спиндік үлестің шамасы анықтаған кезде ол K көбейтілген 10 килогерцке тең болады шамамен. Өткізгіштік электрондардың HCE үлесі. Ядро орналасу аймақта өткізгіштік электрондардың тығыздығы шектелген болғасын, Ферми контакт әрекеттесуіне ұқсас өткізгіштік электрондардың үлесі мынадай түрде жазылады. 29-ші формула. Мұнда PCE жоғарға 0-ден квадрат және PCE төменге 0-ден квадрат ядро орналасу аймақта жоғарға және төменге спинге ие өткізгіштік электрондардың тығыздығы. Егер алмасуының өз әрекеттесуі нәтижесінде өткізгіштік электрондардың спині мезбауырлық ионның спиніне бағыттас болса, онда өткізгіштік электрондардың үлесі негізгі Ферми үлесіне қарама қарсы бағытталады. Жалпы жағдайда өткізгіштік электрондардың спинінің бағдары мезбауырлық ион спинінің оны қоршайтын иондардың спиндерінің бағдарымен анықталады. Өткізгіштік электрондар арқылы өтетін жанамалы алмасулық әрекеттесу теориясын Ридерман-Киттель қосу иосиді теориясы деп аталатын қолдансақ, онда өткізгіштік электронның спині поляризациясының дәрежесі мен бағдар электрон және поляризацияланған ион арасындағы арақашықтыққа елеулі тәуелді екенін көрсетуге болады. Осы суретте өткізгіш электрондар арқылы өтетін жеңіл және ауыр сирек құрылықты R элементтерімен ауыспалы металмен алмасулық әрекеттесу сұлбасы көрсетілген. Сирек құрылықты R атомдары үшін өткізгіштік электрондардың поляризациясы заряды теріс таңбалы. Ал темір атомдары үшін оң таңбалы екенін суретте ескеріңіз. Жеңіл лантаноидтар J мынаған тең L-S. Ауыр лантаноидтер үшін J ол L плюс S-ке тең болады. Және бағыттар жиі көрсетілді. Келесі суретте бұл слайдта бұл әдебиетте қолданылған әдебиеттер тізімі. Және де келесі слайд бұл студенттерге қойылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ Лоренц өрісі дегеніміз не? Екінші сұрақ локальды өрісті қандай құрықшылары бар? Үшінші. Эффектив магнит өрісіне ең көп үлесін қосатын қандай өріс? Төртінші сұрақ. Спиндік өрістің бағдары қалай анықталады? Бесінші. Өткізгіштік электрондан үлесі қандай болады? Тыңдағандарыңызға рахмет.